Бұдан былай сіз дүкеннен тауар алып, кассирдің көмегінсіз есеп айырыса аласыз. Елімізде тұңғыш рет сатушысыз касса іске қосылды. Бұл тек өзіне өзі қызмет көрсету ғана емес, адамдардың қаншалық адал екенін аңғартатын бірден-бір бастама. Алған тауарының ақысын төлемегендер жазалана ма? Кәсіпкерлер қандай тәуекелге барып отыр? Пилоттық жобаны алғашқы қолданушысы болып әріптесім Әйкерім Ердәулетқызы да көрген еді. Бұл еліміздегі ең алғаш рет ашылған сатушысыз касса. Тұтынушылар таңдап алған тауарлардың штрих-кодын арнайы құрылғыдан сканерлеп өткізіп, төлем картасы арқылы есеп айырсады. Яғни өзіне өзі қызмет етеді. Дүкен қызметкерлерінің сөзінше бір сағаттың ішінде 20 адам бұл қызметті пайдалана алады. В магазине юбилейный. Бүгін біз юбилейный дүкенінде өз-өзіне қызмет ететін кассаны ашып отырмыз. Бұл біздің пилоттық жоба. Келесі жолы столичный дүкеніне осындай онлайн кассаны 1 шілдеге дейін орнату жоспарда бар. Бұл онлайн кассаның қарапайым халықтың өзінің қолдануына берудегі бастама бекер емес. Есте болса, бұған дейін адалдылық алаңы акциясы аясында бұқараның қаншалықты есеп қисапқа келгенде шық бермес шығайбай екенін білу мақсатында метроның 2 бекетінде билетсіз өткендерді жазаламау принципі болған еді. Тек әр адамның ар-ұятына қалдырған едік дейді мамандар. Ал мұнда камерамен қоса онлайн кассаның қасында бастапқыда кеңесші тұрады екен. Метро бойынша айтар болсақ, Алмалы бекетінде 12 000 адамдай сол метродан өтті, жүріп өтті. Арыда, беріде сонда 12 000 деп саналады. Содан 48 адам төлемей өтті деп бізге мәлімет берді. Бір айдың статистикалық нәтижесі бойынша. Шын байқап тұрсаңыздар, барлық жерде камера орнатылған, және бірінші кезекте бұл жерде консультант кеңесші қоямыз. Кеңесші әр азаматқа түсіндіріп береді. Әр қалай ұрылу керек екен, бір-екі ай кеңесшілер тұрады. Елімізде тұңғыш рет ашылған сатушысыз касса жүйесін біз де қолданып көрейік. Олай болса, тауар алуға кеттік. Ал қазір енді біз тауарларымызды өткізіп көрейік өздігімізбен. Әпсетте өзіңізге осылай қызмет көрсетіп кете бересіз. Скандинавия, Оңтүстік Шығыс Азия елдерінде жалпы әлемдік практикада мұндай бастама әлдеқашан іске қосылған екен. Отандық кәсіпкерлер қазір тәуекелге барып отырғандарын айтуда. Тауардың ақысын төлемей өтіп кетем деген ой келе қалса, дүкенге кіргеннен бастап камераның бақылауында екеніңізді ұмытпағаныңыз абзал. Жауапкершілігі жоқ деп саналатын адалдылық акциясының шартын бұзсаңыз, алған затыңыздың құнын қайтарту кәсіпкердің өз еркінде болмақ. Әйкерім Ердәулетқызы, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.